Нигерияның берекесін қашырған Боко Харам радикалды топтың көсемі Абубакар Шикау өзінің өлімі туралы мәліметті жоққа шығар. Франс Пресс агенттігінің иелігіне өткен бейне баянда экстремист өзінің аман сау екен мәліметкен. Сондай-ақ ол Боко Харамның бақылауындағы қалалардың ешбір жергілікті биліктің құзырына өтпегенін айтты. Осыдан 10 күн бұрын Нигерия билігі елдің солтүстік-шығысында болған ұрыс кезінде лаңкестік топ басшысының көзін жойғанын хабарлаған болатын.